Ağay menен abay-ау, құрметіне қойесің, шапалақты давай-ау. Не деген құрмет, не деген қошемет. Бәрекелді. Беріс кішкентай келді болмас дейді, торт кесеміз ба? Келіңіздер. Қыздар. Мен білем, ерген аға торт кеспейді ғой. Торға бас кеседі. Келіңіздер. Астаңыздар. Келіңіздер. Ұстаңыздар деп. Ұстаңыз сіздер. Екеуіңіз бірге ұстаңыз. Шапалақ қайда? Бұйыртса Құдай қаласа жұптарыңыз бір ғасыр 100 жыл ажырамауға жазсын. Рахмет, бәрекелді. Қуаныштар болсын. Мынаны салып берсеңіздер. Бір тілекті салып берсеңіздер. Аяқшылықсыздар. Енді естімей қалып, білмей қалып деп жүрмеңіздер. Бұл енді торт той иелеріне тегін, қалғандарыңызға 300-500 теңгеден сатып жібереміздер. Той боласында. Бәрекелді. Мына торт алып кетіңіздер. Енді атамыз бұйырса Алла қаласа осы бақыттың базарында, осы бүгінгі қуаныштың назарында жүрген мына Жәркен ата, жалпы айтқанда осының бәрі сіздің арқаңыз. Одан кейін апамыздың арқасы. Осы бүгінгі той иесіне, бүгінгі рұқсат болса, атамызға бір ауыз сөйтіп қойыңыздар енді. Бір қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Сұрадыңыз. Атамызға ауыз сөйтіп қойыңыздар, атамыз бен апамызға. Шапалақ болсын ағайын. Сіздер отыра беріңіздер, сіздер бері тұрыңыздар. Енді ерген ағамыздың мінекей бүгінгі 50-ге толып жатқан туылған күні. Қазақ айтады құрметті қонақтар. Әдемі түріңізбен, зейінді үніңізбен, туылған күніңізбен де бүгінгі ерген ағамызды бір тағы да бір қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Енді әйелек бір рұқсат болса, бір ауыз сөйтіп қойыңыз енді. Шапалақ болсын, туған күні ғой. 50-ге толып жатыр. Енді ауыз сөйтсеңізші. Рахмет, бәрекелді. Енді ерген ағамызды ұстаңыз. Бәрекелді. Бұндай кезде біреу байқамай отырады. Біреу көре алмай отырады. Шапалақ қайда ағайын? Бір қол соғып қошеметтеп қойыңыздар. Рахмет. Қарындасым алаған ана. Осы бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын. Жақсы ағайындар, тойларыңыз той болсын. Дегенмен де бүгінгі ортаға той иесінің мінекей құрметіне арнайы дайындалған бағана тортымызды, дәмді тоғашымызды тойымыздың төріне шақырдық. Дегенмен де құрметті қонақтар, енді рұқсат болса, мен бағана ерген ағамнан сұрағам, аға бір ортаны бір айналып шықсаңыз деп. Сөйтсем бұл ағам айтады, кішкене сәл ғана денсаулығым болмай тұр, аяғым ақсап тұр деп. Жақсы да аяқтан қалады демек шақ еді. Бір орында тұрып билейсіз қазір. Келсесіз ба? Жұптарыңыз ажырамасын. Құдай қаласа осы балалардың қызығын көріп, немере көріп, шөбіренің қолынан майжамалды сіздерге Алла тағала нәсіп етсін деген ниетпенен тамаша вальс болсын дейді. Үйді камераға сұқтаған соң. Сіздердің құрметтеріңізге тамаша би болсын. Елдар балаларыңыздың орнағыңыздың орнағындағы. Тойды тұмас жетістер! Болсақта бұрын соң алыс, болайық жақын
sürüp geçirsin Vakıtta sevdimdi meni Oylarına saygılar sana. Gerek yok olmasın. Qadrdagay hurmet qonaqlar to'ylarimiz to'yg'ulasin. Bugungi Ergen ağamızın 50'ge kelgen Halide to'y qutlu bo'lsin deb şapalaqlarimizning ko'ngil kuylari bo'lmay qoldi qo'y. Nastirlash yo'q qo'y. Endi ruxsat bo'lsa, men o'rtaga chaqirayın. Oy barakalla. Kelesi tamasha Qozoqning ulug'liq o'yini ayagida o'zlaringiz o'ynadingizlar. So'nggisini biz ko'rib ketdik. Lanet tebemizler. Ergen ağanın kadrolarından orada gelsenizler. Gelinizler ortada. Lanet tebemi oyun bastayız. Anacaktan gelsenizler de bulat. Birinci orunga at, yedinci orunga koy, üçüncü orunga tavuk, dördüncü orunga cumhurbaşkanı. Kelingizler, ağalarımızın osundagı bugungi 50'ge kelgen qadam satib bo'lsin deb kelingiz ağa. Ay barakalla to'y qilsin. Rahmet, langa, keliniz ağa. İşinabınız kim? Bekbolat. Bekbolat ağamıza hoşamet qaydagay. Barakalla, jaylasin Balduvançalak avulun turnanbağı, her karşında aman bolsun ulanları. Bugünkü toylarımız toygulasın. Balduvançalak avulun 1974'ün kıranları da bir hoşamet gözetip koyunuzlar ağaylar. Endi ruxsat bolsa, bu da ağalarımızın oynap ketken, sonau balалық кезде суретке түсіп алсын. Фотограф баланың мазасын алмаңыздар. Бір рет түсіріп болды. Бауыржан аға, сіз бармай қойыңыз. Бауыржан аға. Бәріне сыймайсың. Ortada ağamız kılıp çıktı. Lanet tebemizde. Bastayık. Kınağa. 73'ler şakala vurmaya oturşada. Göreyik. Sanayımız. Kettik al. Birinci orta koy mu? Çankanada. İşine girelim. Koy, kettik al. Al. Böyle koy. Bir. Rahmet ol. Beraber ettik. Yedinci gelinizde. Rahmet. Benim şu birinci kadar şaşaktaydı. Basada. Şaşaktı bu. Ama şaşıramansın. Ayakta çevirip diye. İçin Bana gelip konuş yerime kettik al.
Bir. Basтай qol. Bir. Ket. Men bunday o'ynab turgan jo'qmiz. Biz shu kerak bo'lyapmiz sizga. 2. 3. Tushgan jo'q. Qulay qara turay, o'rtoqlashaylik. Shapala qaydag'ay. Nur, hey. Nur deb shundoq. Hop. Bularni ko'rsatdi. Rahmat. Bir bo'lsa qo'shib etdik qo'y. Kim boshlaymiz? Ketdik al. Turamiz, ketdik al. Qisqasa ketdik al. Nurimiz tiyib jarasamiz. Ketdik al. Bir bo'ldi. Rahmat. Kelesi. Bo'ldi, rahmat. Bo'ldi, rahmat. Gusyaga, ketdik ordaga. Al, bir. Ha. Bo'ldi. Jamolaga ketdik al. Ko'ringiz. Bo'ldi, rahmat. Qalqatagani ko'ring. Ha, jetishtirib. Voy, bo'l. Akela. Ketdi. Voy, o'rtoqlashib qo'ying. Qarang, tushamiz. Shapaloq qayda? Jetishtirgan. Yer ular. 1, 2, 3. Jo'q, o'ng'ay. 3 yer ular. Sizga. O Jamolaga bo'lmay, siz o'tdingiz. Ketdik. Shapaloq qo'y. 1. O 2. Yer ularni qo'yamiz. Alloh rahmatlarga ketdik. Sıfır edecek. Ketdik. 1. Qayta, murtum var. Murtumuz da ketdik. Min jarayda. Ketdik. 1. Gözünü camlar olmasın. Al ketdik. 1, 2, 3, 4. Yılmaz abi. Al ketdik. 1. Kas. İlk oradan göz açtırayım, oradan açtırayım, oradan. Yer ulan, oradan açtırayım. Get bak. Yer ulan, açtırıp jetamaydı. Çocuğun kalmamız. Oldu. Nou, denk je weer verstaan? Armayı sporttan cesaret bilgemiz. Olay, Jambul adam. Пожалуйста, Jambul adam. Ortadan açıp bırak. Yediği bu. Geliyor bu gibi esnada. Kolada. Özür neyin dırtıklarımızdır? Bir, yek, bol. Al Boladaga. Son ret bol kettik al. Bir, yek. Ay bereketli. Şapalak kayda. Genç. Yesimimiz
Алтынбек ағамызға бір қол соқ қошемет көрсетіп қояйық. Сыйлық беріңіздер. Және де ағамызға. Және де ортада екінші, бірінші суырылып шыққан мен ортаға шақырай. Жамбылат ағасыға да бір сыйлық болсын. Жамбылат ағасын беріп жіберіңіздер, шыннан Жамбылат аға апарып беріңіздер. Қол соқ қошемет көрсетіп қояйық. Шапалақ болсын ағайын. Той қыласын, құрмет болсын, қошемет болсын. Мына бүгінгі тойларыңыз той қыласын. Енді естімей қалдым, білмей қалдым деп жүрмеңіздер. Жалпы бүгін Шу ауданында, Шу қаласында осы мына Ерген ағам сияқты 50-ге толып атқан қадірлі ағайын құрмет қонақтар 7 жерде той болып жатыр екен. Біз жаңа сіздер ортада 15-20 минут білегенде тамада достарымыздан білдік той қалай болып жатыр деп. Сөйтсем олар айтады, онша емес дейді. Сұрадық, неғып деп. Сөйтсем олардың тойлары 6-ға деп шақырған, 9-да бірақ басталыпты. Тойда бата беретін адам жоқ дейді. Не тойда әнші жоқ дейді, не тойда беші жоқ дейді. Жәркен атамен мақтандым. Мақтанып атқанда ешкім шатқа бұрмады ғой жода. Құдайға шүкір, осы өңірге есімдері белгілі. Бүгін Дүмшебаевтар әулетінің тойын басқарып жатырмын дедім. Бұл бір дедім. Біздің той сағат 6-ға деп шақырған, точно 8-де басталып келеді. Бүгінгі тойда төрдің отқан әйтетамыз ауамейді бақпатасымен тойда ашып берді. Тамадан тыңдап жатыр. Әншіні құрметіне шапалақ тұрып жатыр. Біздің тойда әнші көп, биші көп, әсіресе құрмет қонақтар бүгінгі той иесінің құрметіне Ерген ағамызбен бүгінгі анамызға, Айгүл әпкемізге шапалақ таямай соғып жатыр деп бір қол соқ қошемет көрсетіп қойсаңыздар. Қадірлі құрмет қонақтар, сіздердің құрметтеріңізге келесіде тамаша, осындай тамаша би болсын. Осы бүгінгі арнайы шақырылып отқан сіздердің құрметтеріңізге Ар-Чоу Зара бишілер тобы қарсы алыңыздар. Встречайте, дорогие друзья. Құтты болсын.
Рахмет, бәрекелді. Не деген құрмет, не деген қошемет, құрмет қонақтар. Бүгінгі тойларыңыз той боласын. Осы бүгінгі алдарыңызда, осы Ерген ағамыздың елге толған мерейлі, берекелі ойын осы маңдайымызға жаз, сіздердің алдарыңызға осы қызмет етіп жатқан қадірлі ағайын, құрметті қонақтар. Енді Бекжан деген тамада балаларыңызбыз, Бекжан деген тамада бауырларыңызбыз. Ешкім шапалы ұрмады ға да, қандай ұрмайды ға. Енді қадірлі ағайын, құрметті қонақтар, осы алдарыңызға айтып, өнер көрсеткен ақындардың болмасын жаманаты, әрбір сөздің болады салауаты. Алдарыңызға ән айтып өнер көрсеткен Мараттың ұлы Елдар деген бауырларыңызға бір қол соғып қошеметтеп қойсаңыздар. Бүгінгі тойды ұйымдастырушы. Одан кейін қадірлі ағайын, құрметті қонақтар, осы бүгінгі тойымыздың мәңгілік естелікке қалдыратын біздің ініміз, өздеріңіздің бауырларыңыз, мына бүгінгі видеооператор. Дегенмен де құрметті қонақтар, бүгінгі той төрінде апасы отыр, марқайып отыр, шаттанып отыр. Қадірлі ағайын, құрметті қонақтар, тойдың төрінде тұрған Бақытжан атамыздың немересі, әрине Асқат ағамыздың ұлы Тайыр бауырларыңызға Текабаевтардың бір құрметіне болса қошемет көрсетіп қойыңыздар. Тойыңыз болсын. Енді елім деп еңіреген азамат болмаса, ел қайдан шығады дейді. Сондықтан да құрметті қонақтар, мына Құдайға шүкір, осы бүгінгі өвлеттің болып жатқаны құтты болсын деп, осы бүгінгі тойда атсалысып жатқан, осы бүгінгі тойдың жақсыда, мәндіде, сәндіде ду, осы мына сіздермен біздің арқаларымыз. Сондықтан да қадірлі ағайын, құрметті қонақтар, бүгінгі тойымыздың төрінде отқан жалпы менің осындағы ағаларым, аяулы жеңгелеріміз бар, әпкелеріміз бар. Тойларыңыз құтты болсын. Не деген құрмет, не деген қошемет. Бір дос бар, мұрныңнан қан кеткенше, бір дос бар, қалтаңнан ақша кеткенше, бір дос бар, кеудеңнен жан кеткенше. Сондықтан да әрине ардақты ағайындар, құрметті қонақтар, бүгінгі тойымыздың төрінде отқан осы сіздердің жөндеріңіз бөлек, жолдарыңыз бөлек. Мен айта келетін болсам, осы бүгінгі Ерген ағамыздың жан-жағын таспен емес, жан-жағын доспен қалаған байқап отырмын. Енді аттарымыз аталмай қалды, түстеріміз түстелмей қалды деп жүрмеңіздер. Шын досым десеңіздер, тереземді қақпай кел деген бір қазақта бір қанат сөз бар ғой. Ортаға, мен ортаға шақырайын, қатарлары жеткіштер, Сұлтаға Алтынбек жұбайымен Жекжаты Ербол Анар, осы кісілерді қосайық. Қуаныштарыңыз құтты болсын. Негізі мен сіздермен ұрысып қалған жоқ сияқты, кішкене жақын тұрсаңыздар бағандар. Жақын тұрыңыздар, қуаныш құтты болсын. Тойларыңыз той болсын. Енді жеткіншілердің құрметіне бір қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Құдайға шүкір, ардақты ағайындар. Осы ағаларымыздың арасында оны айта кетейін. Негізі болады. Ел тірлігін ойлап жүрген, ел қамын ойлап жүрген менің осында
Сағадат Жесенбай, аудандық мәслихат депутаты. Мен депутат Жесенбай бастайын. Той құтты болсын. Бірінші депутатқа сөз берейік. Ал бізге қонақ келіп отыр. Ергеннің сұлу жағы қонақтан бастаймыз. Рахмет. Ал ерген туған құтты болсын. Айбын тойларың құтты болсын. Өмір жастарыңыз зор. Бала-шағаларыңыз зор. Тойдан тойға жетеді. Аман болсын. Тағы жүз айтып қоймаға. Шынға айттым мен. Рахмет, айбын. Ана баласы болып тұр сондай болады. Бар жақсылық болсын. Ата тойларыңыз құтты болсын. Алматылық. Ал, құрметті тойшы бол. Той болмасын. Аға тойларыңыз құтты болсын. Береке, менің жасым құтты болсын. Денсаулық мықты. Айып екеуім ұзақ өмір. Бала-шаға қызығын көрдім. Жастан жасқа жете бер. Биыл енді 73-тің несі ғой, 50 жыл болды. Құтты болсын. Бар жақсылық тілеймін. Аллаға мына баланың ел жасы құтты болсын. Үлкен азамат болсын, жүзге келсін. Ал ерген айгүл, ел жасы құтты болсын. Аман есен болыңдаршы, бала-шағаларың қызығын көріп, тойдан тойға жете беріңдер, жастан жасқа. Аман есен болыңдарыңыз. Әрін 70-ке ел жасы құтты болсын. Ал ерген болсын, жасың жас болсын, өміріңе бақытты болсын, отбасыңда береке болсын. Ата, енді осы айы ұзақ көрген кезде 3 күн ішіп арақшы дегенбіз енді. Енді 6 күн ішіп арақшы енді. Үйге енді. 6 күн ішіп арақшы енді. Балаңыздың 50 жасы құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын, отбасында береке болсын. Дос Марат үйленіп, қуаныштан қуаныш өте берсін. Қызы баласы жақсы өте берсін. Достарым өздерің. Олжа келin. Çık biz. Балған класстан бөле берме. Біз ана 3 классқа бөлінгенбіз. Сол кезде енді айдарым енді. Ана сол ауылда Ерген аға баяғыда білесіз ба? Мына депутат қасында қайта не алай берді ғой. Қазір егеменді Қазақстан, демократия. Ол кезде білесіз ғой аға. Ана 2-ші көшеде сіз, 4-ші көшемен 3-ші көшеде біз сүт жинап ауылдан сүтті запискамен жазып, оны апарып шуға өткізіп, білесіз ғой қандай замандар өтіп еді. Оның бәрін көрдік қой. Ерген аға білесіз ғой. Енді Ерген досым, енді депутат сізге айтайын. Қазір енді ана сайланды ғой депутат, президентіміз сайланды. Енді баяғындай тоқырау болмайды жаңа отыр енді. Қазір мына жастар өсіп келе жатыр. Ол заманның бәрін өттік қой. Көрдік міне. Ерген аға өз көзін көрген. Көшеден мына неде енді келіндер білмейді ғой. Біз ана әкелеріміз машинада өз көзімізді болады пляктен. Пляктен сүт жинаймыз. Жаңа мысалы қанша литр сүт береді, соны жазып қоямыз. Оны апарып өткіземіз. Соны мен шыннан айтып отырмын, Ерген аға дұрыс қой. Ол кезде сондай болатын. Сондай заманында өттік қой енді. Енді депутат мырза, енді мен қазір депутаттарға дейсу керек. Енді құрдасымыз ғой, енді депутат болғаннан кейін құрдасымыз. Мына тойда енді Ерген баяғыдан қайтылып, айқайлап өстік қой бірге. Школда да талай нелердің бәрі міне құрдастарымыздың бәрі тұр ғой, түгел. Сондықтан да мына жерде ауылдағы кісілердің бәрін көргеніне өте қуаныштымын. Бәріктеріңізге бір сәлем.
енді жеке амандасқаныма ренжімеңіздер. Осы балуан шолақ ауылынан өскен жігіттеріміз, мен сыртта 90-шы жылы жаңағы тоқырауда кетіп қалғанбыз. Ерген, тек қана денсаулық тілеймін, денің сау болсын, бала-шағаң аман болсын. Мына қасында әке-шешең, тек қана әке-шешең аман болсын, қасындағы жарың аман болсын. Осындай мына достарың, жекжаттарың түгелі аман болсын. Қалай тойларға келіп, мен жаңа мына папаның достарының бәрін көріп отырмын. Бокстардың бәрімен неғып отырмын. Тек қана жақсылықта. Ерген, самый главный не болей, демократия қазір. Не айтамыз сол орынға келсін. Ал. Мынаны жынбас кішкене. Демократия шарасына ма? Ал Ереке, не дейміз, бәріміз жиналып, туған сіздің 50 жылдық мерейтойыңызға келіп отырып, өте қуаныштымыз. Мына бәріміздің үйімізде той болсын, Алланың нұры жаусын. Ереке, біздің айналайын әкеміз отыр ғой, осы әкемізге Құдай денсаулық берсін. Әке, сіз 100 жасаңыз, 100 деген сізге аз. Сіздің артыңыздан естіп жүрген осы балапандарыңыз аман болсын. Әрқашанда жарқырап жүре білейік. Ерген айналайын бауырым, ең саған тілейтінім осы өмірдегі барлық жақсылық тілеймін. Алланың нұры жаусын, әрқашанда жақсылық көп болсын. Құрметті қалай? Бәрі жақсы ма мысалға? Ерген? Ау Ерген? Мынау сенікі әйеліңнің арқасы, Айгүлдің арқасы осы өмірге кеп, сен тыңдап отқан. Баяғыда бір өмір болған екен де баяғыда бір чай. Айтқан ғой жаңағы. Ерген, ассалаумағалейкум деп айтқан кезде, мысалға әйеліңді еске аласың. Ассалаумағалейкум деп әйеліңді еске аласың. Жоқ, шынымен бе? Есімді ұмытпа сен. Әйеліңді еске алмасаң сен кімді еске аласың? Басқа бір қызды еске аласың ба не? Ол өмірді өзі қабылдамайды ғой оны. Ереке давай, бақытты болсын. Рахмет бәрекелді. Ал енді мына сөзінде жүйесі бар, елінде киесі бар, сөзінде бір толықтайық. Қатар болып бір шыққанда бөлмесекші, ойын еткісі келіп бөліп жібердім өтейін. Ал енді бір нағашым дейді, жиенім дейді, бір-біріменен енді әжептеуір араласатын жігіт бар. Сол сөйлесін, сол кейін барып ортамыз ғой. Ассалаумағалейкум. Құрметті ағайын, туыс, тойға жиналып отқан қауым. Мына Ерекенің бүгін дүркіреп өтіп отқан той құтты болсын. Мен өзім жақсы көретін жиенім өз. Елдің бәрі мазақтайды жиен деп өзім жақсы көремін осы Ерекенді. Нағаш деп жаңағы жиенім екені өтірік емес енді. Ғұмыр жасың ұзақ болсын. Осы әлемге бар жақсылық тілеймін. Отбасыңмен бақытты ғұмыр кеш, бала-шағаң аман болсын, ұл-қызың үйленсін, сол балалардың тойына келейік. Аға, жезеке, деніңіз сау, ғұмырыңыз ұзақ, әбдімен бақытты ғұмыр кешіңіз, қартаймай, әдемі шалып, шақпалап жүре беріңіз. Осы балалардың қызын қызықтап, ортасында жүріңіз. Сізді көкесай қуанып жүрейік. А-классың ұстар істедім, В-классың ұстар істедім, өңкей мұлжыңдар қоймай. Ал, құрметті қалайық, мені жақсы тойға куәгер болып жатырық. Мына Ергеннің бір жас кезіндегі бір қылықтарын айтамын ба демем, ештеңе айтпады жоқ. Сонысына қарағанда жақсы жігіт-ау дейміз. Ал, мені біріншіден мына естіместерін той құтты болсын. Әрқашан мені осындай үлкен жетістікке жетіп, біз куәгер болып жүре берейік. Не дейміз да, сіз туралы неше түрлі қызық та бар ғой, біз естіген. Ауылда бір
Ой, Жәке аузың жібін ете қалды ғой деген бір әңгіме бар. Сол әңгіме есіме түсті, Жәкен аға есіме түседі. Неге десе бұл кісі сол кезде пысық болған екен ғой. Біреу дұрыс демесе соған ей деп түзеп сөйлеп қойса, жаңағы кісілер ей аузың жібін ете қалды ғой деп айтты деген сөз осы кісілерге біз нақтырмайды. Бұл кісінің пысықтығы енді рас. Еңбектің бәрін өзінің күшіменен жиды. Ергенде енді қалмай келетін ғой бәрінен. Біз ана 73-тегі 50 жылдық басталып деген кезде 72-лерге тиісеміз бұлар класстан қалып қалғандар деп. Сөйтсем қалжыңдаймыз деп өткен дұрыс сөздік, біз класстан қалған жоқпыз. Кеш туғанын деп. Ал не дейміз да, қатарлардың атынан семьяңызға әрқашан шаттық, мына өсіп кеп тұр ғой балалардың бар, құда боласың, құда боласың, сол құдалығына куә болып, той болып, біз атсалысып жүрейік. Айтатын нәрсе көп еді, ертең кішкене мынаған тиісу керек еді, ешқайсысы тиісе алмай қалдық енді. Ал той құтты болсын, тойдан тойға жете берейік. Қыздар. Құрметті тойшыл қауым, тойларыңыз құтты болсын. Аға, мына бүгінгі ерген балаларымыздың тойы құтты болсын. Ерген Айгүл ердің жасы 50 жас дейді. Осы 50 жасың құтты болсын. Көрінген балаларымның қызығын Айгүл екеуің бірге көріңдер. Ерген мен Айгүлдің отбасында қаптың аузы ашылайын деп тұр. Қыз ұзатып, өрістерін кеңейтіп, ақжаулықты келін түсін, шөбере сүйіктер, өпірлі-шүбірлі болыңдар, отбасыларына бақыт, береке тілейміз. Тек қана жақсылық болсын, тойдан тойға жете берейік. Ергенге 74-дің атынан бір жылқы сақа табыстайды. Енді осындай дүркіретіп, той жасап, шапқылап жүгіріп жүрген Айгүлдің де үлесі бар ғой. Айгүлге де аздаған сыйлығымыз бар. Бір емес, 2 алтын сақина. 74-дің атынан. Рахмет, бәрекелді. Той болсын. Мереке құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Орамал тоң болмай жол болады дейді. Енді қадірлі ағайын, құрмет қонақтар, жалпы осы бүгінгі айтылып жатқан тілек қабыл болсын, тойымыз той болсын. Қаламыз қосыласыздар ма? Жас кезде көп сөйлесең, қартайғанда мылжың боласың дейді. Ең көп сөйлеген кім екен біліп тұрсыздар енді. Той болсын. Бір суретке түсіп олай келіңіздер. Той болсын.
туған туыс, бауырлар, меймандар, рұқсат болса, той соңында бізде рұқсат болса бір тыңдаңыздар деп осы бүгінгі тойдың төрінде отырған осы бір ақсақалды аталарымыз бастап, ақжаулықты аналарымыз бастап, осы елуге толып жатқан Ерген ағамыз бен аяулы мына Айгүл анамыздың бүгінгі жақсылығына қошеметпенен, құрметпенен келіп отырған қадірлі қонақтар, бүгінгі тойларыңыз тағы да құтты болсын деп бір қол соғып қошемет көрсетіп қойсаңыздар болады ағайын. Алаштан қараған 300-нің баласы аман болсын дейді. Ала болсын құзда кетеді, төртеу түгел болса төбеде кетеді. Жақсылықтың басына, жақсы келер қасына деп Құдайға шүкір, осы бүгінгі Ерген ағамыздың осы ер ағасы болып, елуге келіп отқан мерейлі берекелі тойын баршамыз осы атсалысып, бірліктің бір атаның баласындай болып, құрметпенен, қошеметпенен бүгінгі той иесіне бір қол соғып қошемет көрсетіп қойсаңыздар болады ағайын. Енді рұқсат болса, сіздердің құрметтеріңізге жалпы той иелерін балалармен шақыруға рұқсат етіңіздер. Орнымыздан тұрып, жақсы бір болсыңызды қошеметімізді соғып. Жетпістер қайда екен әкеге? Ağarayım asıl erim, бұл өмірге бала кезден ғашық едім. Сезімімді әнға барнап өздеріне, жүрегімнің сырларын ашып едім. Жүрегімнің сырларын ашып едім. Ағаларым ардақты ағаларым, хақым болсын маған берген баталарым. Ақ тілекпен қолдаушы қалың елім, қошемет қайда бірге тойдай боласыз ағайын. Өзіңіз бар едіңіз, бізде алғыс айтам білер сүйген ағайынға, алғыс айтам той деп келген бәріңізге, алғыс айтам той деп келген бәріңізге. Ағаларым ардақты ағаларым, тағым болсын маған берген баталарым. Ақ тілекпен қолдаушы қалың елім, шапалақтан қымбат той шапалағым. Қуаныштық болсын. Бұндай кезде шапалақ ұрмайды. Негізі сіз танып тұрма. Ешкім шапалақ ұрмайды ғой. Ерген ағамызды құрметті бір қол соғып көрсетіп қойсаңыздар. Тойымыз той боласыздар, дақта ағайындар. Енді рұқсат болса таза айтады. Ұлым болсын ұялы, қызым болсын қиялы дейді. Дегенменде осы Шолпан бар, Маржан, Мейіржан, Марат, Жанерке, Нұрсұлтан, күйеу бала, Жанел, Айым, жалпы балалар. Барлығымыз ортаға шықты. Тым үлкен. Бәрекелді, рахмет. Бір қол соғып қошеметтеп қояйық қарындасымызға. Тамаша сөз бастайық. Ал құрметті келген қонақтар, барлықтарыңыздың келген қадамдарыңызға құт бітсін. Рахмет папамның 50 жасына осылай сыйлап, құрметтеп келіп отырғандарыңызға. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Тілеген тілектеріңіз Алланың құлағына шалынсын. Жақсы сөз жарым ырыс дейді. Әрдайым жасаған, айтқан тілектеріңіз орындалып, өздеріңіздің отбасыларыңызға да бақ береке,
қуаныш, шаттық, отбасыларыңыз берекелі бола берсін. Ал папа, мама, бүгінгі еңселі ердің 50 жасы сізге келіп қалды. Біздің отбасымыздың тірегі, біздің панамыз, сізге көп рахмет, папа. Біздің осындай дәрежеге жеткеніміз, осы мамам екеуіңіздің арқаларыңыз. Дәл қазір осылай біздің ойнап күліп, осылай орталарыңызда шапқылап жүргеніміз сіздердің арқаларыңыз. Сіздерге үлкен алғысымызды береміз. Сіздерді қатты жақсы көреміз. Әрдайым ең бастысы, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Ортамызда күліп ойнап, осылай жарқырап, біздің қуанышымызға, күлкімізге қанық болып жүре беріңіздер. Сіздерге зор денсаулық, ашық аспан, бақ береке тілеймін. Жұптарыңыз жазылмай, әрдайым біздің ортамызда ендігі біздің қуанышымызды көруге жазсын. Бізге сіңірген еңбектеріңізді көресіздер. Көрсетуге біз тырысамыз, әрдайым сіздердің ниеттеріңізді, ақ тілектеріңізді ақтауға алдарыңызда тырысамыз біз балаларыңыз, бесеуіміз. Рахмет сіздерге. Барлықтарыңызға көп рахмет. Ал қайырлы кеш, бүгінгі қуанышқа келген көпшілік қауым. Ал аға, ше, бүгінгі тойыңыз құтты болсын. Таудай талап бергенше бармақтай бақ берсін. Еткен өсіп отқан ол қызын көріңіз. Ұлыңызды ұяға, қызыңызды қиға қондырыңыз. Баршаңызда осындай өткен жұғысты болсын. Не деймін, тек жақсылық басқа ешқандай артық әңгіме. Рахмет. Ерген аға, агитатет, осы тойларыңыз құтты болсын, осылай жасап жатқан тойларыңыз. Екеуміздің жүзімізден күлкі кетпей, бір жастықта қартайыңыздар, осы 5 бала шағаңыздың қызығын көріңіздер. Ерген аға, сізді қатты жақсы көремін, өзім кішкентай кезімнен баққан, өзім әкемдей адамсыз, сыйлаймын қатты. Өзіме ниет тілесем, сізге соны тілеймін. Ең басты денсаулығыңыз мықты болсын, алдымызда жүзімізден күлкі кетпей, екеуміз қол ұстасып, бір-біріңізді бақытты қылып, балаларыңыз сіздерді бақытты қылып, арамызда жүре беріңіздер тек күн. Баба, мама, екеуіңіздің осы той жасап біз жандарыңызды сыйлап, шақырап, көмектесіп жүреміз. 50 жас тойымыз құтты болсын, баба. Сіздерге зор денсаулық тілеймін. Жандарыңызда 5 балаңыз қалауыңыз, қызығын көріңіздер, оймаңыздар қызыңыздар. Сол үшін қуаныңыз құтты болсын. Папалық туған күніңіз құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, біздің осы ортамызда балаларымыздың қызығын көріп жүре беріңіз. Біздің атағымыз шығып жатса, папау, сіздің арқаңыз, мама екеуіңіз арқаларыңыз, елдің алдынан бізді кем қылмай, достарымыздың кем қылмай өсіргеніңізге мыңда бір алғыс. Біз осындай дәрежеге жетіп, біздің осындай қазір тойда тұрғанымыз сіздің арқаңыз, папау. Папа, өмір жасыңыз ұзақ болсын, күндей күлімдеп жүріңіз. Мама екеуіңіз бір жасында қартайыңыздар, 105 мың жасаңыздар. Папа, туған күніңіз құтты болсын. Құрметті қонақтар, ақ дастарханымыздың қонағы болғандарыңызға рахмет. Папа, 50 жас туған күніңіз құтты болсын. Бір жастан бір жәрдеміз болсын. Ерген аға, туған күніңіз құтты болсын. Айгүл екеуіңізге тойға бақыт тілеймін. Және де ең бастысы денсаулық тілеймін сіздерге. Осылай күліп ойнап алдыңызда жүре беріңіздер. Балашағаларымыздың қызығын көріп жүре беріңіздер. Осылай күліп ойнап жүре берейік бәріміз. Папа, туған күніңіз құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, ауырмай жүре беріңіз, аспаныңыз ашық болсын, Алланың назарында күліп ойнап шапқылап жүре беріңіз. Ерген аға, туған күніңіз құтты болсын, ауырмаңыз, бақытты болыңыз, күліп жүріңіз.
бақытты болыңыз. Мен сізге тек қана денсаулық тілеймін. Ерген аға, туған күніңіз құтты болсын. Мынау кім сызылап атқан? Барлықтарыңыз қосыласыңдар ма, болды ма? Бәрекелді Ерген аға, Айгүлді келіңіз. Бүгінгі тойларыңыз той қыласын. Қазақ айтады, ердің жасы 50 дейді. Ағамыздың құрметі бір ән болсын. Шапалақ ұраннан міндет той болсын деп қояды. Той құтты болсын ағайын. 70'te şapalak koydu. Büyük artılıp var mı ölüm hayırlısı? Afartlığın şastlık şarın es kalsın. Jasamasın nasıl koydu jasama. Yerekenin yedi jası toylansın. Jasamasın nasıl koydu jasama. Yerekenin yedi жылы жасалысın. Şapalak koydu. Ordumuzdan durup, şapalak durup. Қолыңыздан алып қойын, енді рұқсат болса, Айгүлді келіңіз. Менің жаныма тұрыңыз. Келіңіз пішкен төңкетте болмас дейді. Сіздің 50 жасыңыз. Білікті беріп сөйлеп алғанға. Мына қадірлі ағайын, құрметті қонақтар, ақан сері айтқан екен. Өскені жігіттің байы болатын жігіттің дейді. Ит сақ болады, әйелі мал сақ болады. Балалар екті бөрікті, қыздары текті көрікті көреді дейді. Жақсы сөздің бар мұнда екен, жүйрік аттың жақсы құнан екен.
жүйрік ат жақсы әйел ер жігіттің кеудесін жоғарырақ сүйреген дейді. Рұқсат болса, осы күнге дейін осы Ерген ағамызға алтын қасықтай ұл, күміс қасықтай қыз тауып беріп отқан, ағамыздың ақ жағасын кірлетпей отқан біздің қадірлі құрметті қонақтар Айгүл әпкемізге бір болса қошемет көрсетіп қойсаңыз. Енді күйеуіңізден рұқсат сұрап алдым. Бірінші сіз айтып алыңыз. 90 сөзін тобықтай түйінді. Ерген ағам өзі айтады. Той қыласыз. Что-то шапалақ естілмей қалды. Ал келген қауым, ағайындар, бауырлар, қатарларымыз, көршілеріміз, сіздерге рахмет келгендеріңізге. Тек жақсылық бар үйлеріңізде бола берсін, бірімізге жұғысты болсын бәрімізге. Денсаулықтарыңыз мықты болып, өсіп тойдан тойға келіп жүре берейік. Не деймін? Елу жасың құтты болсын. Ал 70-тер сіздерге де осы жақсылық жалғаса берсін. Мына рұқсат болса, біздің мына Айгүл әпкемізге бір болса қошеметті қосамыздар. Ардақты ағайын құрметті қонақтар, енді рұқсат болса, негізімен тойды Ерген аға 12-де бітіресін үшін 8-де басасын, 7:30-да басасын. Бірақ осы жерде жүрген біздің Айгүл әпкеміз бар. Гүлжан ханымға мен ортаға шақырайын. Бағана бұл сөйлеген жоқ. Осы Астана мейрамханасының, Гранд Астана мейрамханасының басшысы, орысша айтқанда администратор. Сіз сөйлетпей болмайды. Күншібаев бір әулетте бір болса қошеметтеп қойыңыздар ағайындар. Біздің Гүлжан әпкемізге. Туған күні құтты болсын, денсаулығың мықты болсын. Барлық осы өсіріп отқан бала-шағаңның көре бер, аман бол. Осы қатарларының, достарының алдында абыройлы бол. Тәтем мен шешемді сыйлай бер. Аман бол. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Рахмет, бәрекелді. Осы тыныш болса бізде тынышпыз айтып. Рахмет, Гүлжан әпке. Мына той қыласын. Енді бүтін емеспіз, Құдайға шүкір, бір атадан тарап, осы бүгінгі қуаныштың төрінде отқан. Құдайға шүкір, осы шоуданында 80% тамадалар мен администраторы ұстап тұр ғой ресторанда. Оған қалай қарайсыз? Міне, Құдайға шүкір, әпкемізде осы былтырдан бері қосылып біздің қатарымызға осындай зәулім мейрамхана басқарып отқан жайы бар. Ал енді қадірлі ағайын құрметті қонақтар, ердің жасы 50 дейді. Сондықтан да бұл енді ағамыздың шашылып бірсі, төгіліп бір жағайыны емес, елден қалмайын, мен де 50-50 бақырым деп. Сондықтан да бүгін қалдарыңызға дастархан жайып, мына таудай қылып ет асып, көлдей қылып сорпасын қойып, сондықтан да құрметті қонақтар, Ерген ағамыздың рұқсат болса бір тамаша сөз болсын. Ана қазақ өнерінде, қазақтың бір театрында бір сөз бар ғой. Театрдың соңында мылтық атылады деп. Сондықтан да өзіңіздің бір ауыз тамаша тілегіңіз болсын. Осы отырған әкеңізге, анаңызға, ағайын туыс бауырға, құрдас достарға деген тамаша тілегіңіз болсын деген ниеттеміз. Балаларға той құтты болсын Ерген аға. Рахмет. Ал енді қадірлі қонақтар, ағайын туыс, құда, құрдастар, көршілерім, мына мен сыйлап келіп, мына 50 жастық бөлісіп отырғандарыңызға рахмет. Әрқайсыларыңызға осындай той болсын. Мен құрдастарыммен мына 50 жасымыз басталып жатыр. Барлықтарымыздың 50 жастарымыз, құрдастарым сәтті болсын. Осындай той болып, барлықтарымыз осындай тойлап жүре берейік. Барлықтарыңызға келгендеріңізге рахмет. Аллахым нұрында болсын. Басқа не деймін? Рахмет, бәрекелді. Қалғанымыз қосыламыз ба? Той қыласын. Қуаныш құтты болсын. Ардақты ағайын. Бір суретке суретке келіңіздер.
алғыстан айтқан осы бүгінгі той иесінің атынан сіздерге мереке болсын, қуаныш болсын деген ниеттеміз. Рахмет, бәрекелді. Еген аға келіңіз. Бүгінгі тойларыңыз той қыласын, жандарыңызға сарғылдай сабыр берсін, жүректеріңізге өшпейтін жалын берсін, арында махаббаттың сарғымайтын, таусылмайтын ағын берсін. Құрметті ағайын балаларыңыз ел ішінде ең тізгін ұстап басқарса, астарына әділеттің тағын берсін, күләштің әнін берсін, сәкеннің сәнін берсін. Бүгінгі айтылып жатқан тілектің бәрі, құрметті ағайындар, осы әулеттің шаңырағына берсін деп тілейік. Дегенмен де құрметті қонақтар, тойдың сәні өлең менен ән төресі, елдің сәні қара менен қан төресі. Дүркіретіп, дүбірлетіп той жасап жатқан әрқашанда арта берсін Дүмшебай әулетінің мәртебесі деп бір болса қошемет тақпайғанайын. Тойыңыз той боласын. Осы сіздердің құрметтеріңізге той бастар дайын болғанша, әрине ардақты ағайын құрметті қонақтар, қай қазақтың тойына барсаңыз да шәмшінің әнсіз той өтпеген. Сіздердің құрметтеріңізге тамаша бір ән болсын. Тойбастардың құрметіне тойбастар дайын болса, тарата берсеңіздер. Той қыласын ағайындар. Тойымыз бүгінгі құтты болсын. Мереке құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын. Шаттықтың бірге шалып тасқынымен жолықсақ қариялар жас күннен. Ендеше той бастарды біз бастаймыз ежелгі ата-баба дәстүрімен деп алдарыңызға бұл әулеттің тойдың соңы емес, тойдың басы болсын деген ниетпенен той бастар құтты болсын ағайын. Рұқсат болса
Әрине, башыларыңызды той бастар келдегенде той сүредіге кетіп қалып жүрмеңіздер, ортаға шығып билеңіздер. Демеңіздер, біз өндерді аяп қалдық, уақытта біраз жерге қайып қалды. Осымен ардақтағы ағайындар, құрметті қонақтар, менің асабалық жұмысым аяқталды. Сау саламатта болайық. Сіздермен болғандықтың бүгінгі тойдың асабасы Жамбыл облысы Шу ауданы Балуан Шолақ ауылы Исатай Бекжан. Жеткізді той тойымдас.